Қарбыз бен нитрат. Жазда бәріміз қарбыз жейміз. Бірақ ерте піскен және арзан қарбызда нитрат көп болуы мүмкін. Нәтижесінде қанда оттек тасымалы бұзылады. Әсіресе балаларда көгеру, тыныс жетпеу, есінен тану сияқты белгілер өте көп байқалады. Өте қызыл, талшықсыз қарбыз – күмәнді белгі. Өрік дәні – жасырын қауіп. Өріктің дәнінің ішінде амигдалин деген улы зат бар. Ағзаға түскенде ол цианидке айналады. Егер өрік дәнін көп мөлшерде жесе, бас айналады, жүрек айниды, тыныс алу қиындайды, тіпті өлімге әкелуі мүмкін. Табиғи болғанымен, қауіпсіз емес. Бруцеллез – жасырын қауіп. Бруцеллез – жануарлардан адамға жұғатын өте қауіпті инфекциялық ауру. Қалай жұғады? Шикі немесе қайнатылмаған сүт ішу, үйде